Дәріс тақырыбы, дәріс және конспектілеу, цитаталар, жоспар, дәріс түсінігі, дәріс түрлері, дәріс конспектілері, дәйек сөздер, дәрісті жобалау. Дәріс түсінігі дегеніміз, дәріс логикалық тұрғыдан нақты құрылымдалған, ғылыми нақты тақырып бойынша оқу материалын ұсыну. Онда жетекші алдын ала ойластырған жоспар бойынша тақырыптың толық бейнесін береді. Студенттердің назарын негізгі ғылыми категорияларға бағыттайды. Яғни түйінді сөздер, ұғымдар, проблемаларды талқылау нүктелерін оқушаулайды. Дәріс ұғымы. Дәріс латынның лекшн оқу сөзінен шыққан. Дәріс ежелгі Грецияда пайда болып, көне Римде және орта ғасырларда өз жалғасын тапты. Ресейде лекцияны қолдану Ломоносовтың заманынан басталған. Дәрістің артықшылықтары. Дәріс оқушының аудиториямен шығармашылық қарым-қатынасы. Дәріс білім негіздерін алудың ең үнемді жолы. Егер дәріс жақсы, түсінікті және мұқият тыңдалған болса, ой қызметін белсендіреді. Дәріс мазмұны әдістемесі нәтижелілігі. Дәрістің мазмұны дегеніміз дәрістің ғылымилығы, ғылымның қазіргі даму деңгейіне сәйкестігі, дүниетанушылық жағы, әдістемелік мәселелердің болуы, олардың дұрыс баяндалуы. Дәріс оқу әдістемесі дегеніміз бұл дәрістің нақты құрылымы және мазмұндау логикасы, жоспардың болуы, оған сүйеніп отырып, дәріске қатысты әдебиеттерді беру, жаңа терминдер мен ұғымдарды түсіндіру, дәлелдік пен дәйектілік, студенттердің жұмысына жетекшілік, студенттерден конспектілерді талап ету және оның орындалуын бақылау, оларды жазу әдісіне үйрету деген. Дәрістің нәтижелілігі дегеніміз дәрістің ақпараттық құндылығы, тәрбиелік аспектісі, ең бастысы дидактикалық мақсаттарға қол жеткізуі. Дәріске қойылатын талаптар. Біріншіден, дәріс пен оқытудың байланыста болуы. Екіншіден, дәрістің ғылымилығы мен ақпараттылығы, қазіргі ғылыми деңгейге сәйкестігі. Үшіншіден, ұтымды, сенімді мысалдардың, дәйектердің, негіздемелердің, ғылыми дәлелдемелер санының барынша көп болуы. Төртіншіден, баяндаудың эмоционалды формасы, тыңдармандардың ойын белсендіру, ой қызметін жетілдіретін сұрақтар қою, баяндалатын мәселелерді шешудің нақты құрылымы мен логикасы. Бесіншіден, әдістемелік өңдеу, басты ойлар мен ережелерді, шешімдерді іріктеу, түсінікті тілмен баяндау, жаңа енгізілген терминдер мен атауларды түсіндіру. Мүмкіндігінше аудиовизуалды дидактикалық материалдарды қолдану болып табылады. Дәрісте қолданылатын басты принциптер: мақсаттылық, ғылымилық, түсініктілік, бірізділік, жүйелілік, көрнекілік, бағыттылық. Дәрістің дидактикалық элементтері: лекциялық мәліметтердің берілуі, бұрынғы білімдердің қазіргі білімдермен байланыса келе тұтастықта берілуі, лекциялық мәліметтердің мазмұны, жоспары, студенттердің білімін бақылау және бағалау, кері байланыс жасау, оқу әдебиеттері мен көрнекі құралдар. Бұлардың барлығы дәрістің дидактикалық элементтері болып табылады. Дәріс үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезең – кіріспе бөлімі. Кіріспе бөлімінің мазмұнының дәрістің сипатына, міндетіне және лектордың шеберлігіне байланысты. Екінші – негізгі бөлім. Алдын ала құрылған жоспар бойынша мазмұндалады.
Лектор негізгі мәселені теориямен, практикамен байланыстырады. Мәселенің туындауына, дамуына тоқталады. Үшінші кезең – қорытынды бөлім. Дәріс қорытындыланады және бекітіледі. Дәріс түрлері ортақ мақсат бойынша. Оған оқулық, агитационды, тәрбиелеушілік, дамушылық жатқызуға болады. Екінші түрі ғылыми дәреже бойынша. Оған академиялық және танымдылықты жатқызуға болады. Үшінші дидактикалық тапсырма бойынша. Кіріспе, ағымдағы бекітілген айқындама, орнатылған, дәріс, консультациялық, дәріс визуалды, қарау элементі күшейтілген. Төртінші түрі материал мазмұны бойынша. Олар бинарлы немесе дәріс дискуссиясы, әр түрлі позиция жақтаушысы, екі оқытушы арасындағы диалог мәселесі дәріс конференциясын жатқызуға болады. Ақпарат дәрісі дегеніміз, яғни дәстүрлі дәріс, ғылыми ақпаратты студенттерге баяндау және түсіндіру. Проблемалық дәріс дегеніміз, студенттердің танымдық сәрекеттерін, шығармашылық қабілеттерін, проблемалық сұрақтар, проблемалық міндеттер қою, немесе проблемалық жағдаяттар туғызу арқылы дамыту. Ал жалпылау әдісі дәрісі дегеніміз, студенттерді төмен танымдық деңгейден жоғары деңгейге ауыстыру, оқу материалын меңгерудің тереңдігі мен сипатын анықтау болып табылады. Шолу дәрісі дегеніміз, ғылыми білімді жүйелеу, теориялық ережелерді құру. Шоу визуалды және көру әдісі. Вербалды-визуалды түрде оқу материалдарын, техникалық құралдар немесе аудио-бейне техника көмегімен беру болып табылады. Бинарлы дәріс дегеніміз, оқу материалдарын жүйелі әр аспектте пәнаралық байланыс тұрғысынан беру болып табылады. Алдын ала жоспарланған қателермен дәріс. Оқу материалының мазмұнына алдын ала енгізілген қателерді студенттер міндетті дәріс барысында белгілеп алып, дәріс соңында атап көрсету. Енді дәрістің түрлеріне жеке-жеке тоқталайық. Кіріспе дәрісі. Бұнда курспен жұмыс істеудің жалпы әдістерін әңгімелеу, курсқа ұсынылған оқулықтар мен оқу құралдарының сипаттамасын беру, қажетті әдебиеттер тізімімен таныстыру, емтихан талаптары мен басқа да курсты толықтыратын оқу түрлері туралы әңгімелеу пайдалы болады. Осындай кіріспе студенттердің курстың жалпы мазмұны мен құрылымын пайымдауына көмектеседі. Оларды дәріспен және арнайы әдебиеттермен жұмыс істеуге бағыттайды. Курспен жұмыс істеу әдістерімен таныстырады. Пресс-конференция дәрісі. Бұл дәрісте оқытушы тақырыпты айтқаннан кейін студенттермен аталмыш тақырып жөнінде сұрақтарын қағазға түсіріп берулерін сұрайды. 2-3 минуттың ішінде студенттер өздерін барынша қызықтырған сұрақтарын құрастырып, оқытушыға береді. 3-5 минуттың ішінде сұрақтар іріктеліп, олардың мазмұны бойынша дәріс басталады. Дәріс сұрақтарға жауап ретінде емес, керісінше бір тұтас мәтін ретінде баяндалады. Мазмұндау кезінде сұрақтардың жауаптары да ашылып жатады. Мәселелік дәріс. Мәселелік дәріс дегеніміз, яғни дайын ақпарат айтылып, түсіндірілетін ақпараттық дәріске қарағанда, мәселелік дәрісте жаңа білім ашуға тиісті беймәлім ақпарат ретінде алға тартылады. Оқытушының міндеті мәселелік жағдаят тудыра отырып, студенттерді мәселенің шешімін табуға жетелеу болып табылады. Бұл үшін жаңа теориялық материал мәселелік міндет ретінде беріледі. Мәселені оқытушымен бірлесе отырып шешу барысында
студенттер жаңа қажетті білім алады. Екеуара дәріс. Бұл дәрістің түрі екі оқытушының диалогындегі материалды мазмұндаудың жалғасы мен дамуы болып табылады. Бұл жерде теориялық және практикалық мәселелерді екі маман талқылайды. Осы айтып отырған екеуара дәрістің артықшылықтары мынадай. Біріншіден, студенттердің бойындағы білімді өзектендіреді. Екіншіден, мәселелік жағдаяттар туғызады, дәлелдемелік жүйелер ашады. Үшіншіден, педагогтың кәсібилігі көрінеді, оның тұлғасы тереңірек ашыла түседі. Төртіншіден, екі дерек көз қорының болуы әр түрлі көзқарастарды салыстыруға, таңдау жасауға, қандай да бір өне қосылуға, өз көзқарастарын айтуға мәжбүрлейді. Ал әңгімелесу дәрісі. Бұл дәрісте әңгімелесу лекциясы немесе аудиториямен сөйлесу кең тараған және оқу кезіндегі студенттермен салыстырғанда қарапайым болып келеді. Бұл дәріс аудитория мен оқытушы арасындағы байланысты көрсетеді. Әңгімелесу дәрісінің мақсаты студенттерді маңызды тақырыптарға байланысты сұрақтарға көңіл аударту. Берілген оқу құралындағы мазмұны мен берілген тақырыбын анықтауды үйретеді. Ал дискуссиялық дәріс дегеніміз, бұл дәрісте әңгімелесу дәрісінен басқаша оқытушы дәрістегі тақырыптың мазмұнын студенттерге қойылған сұраққа жауап ретінде ғана қолданбайды. Оған қоса логикалық түрде ой бөлісуді еркін түрде айталатындай етіп қолданады. Дискуссия бұл студент пен оқытушы арасындағы қатынас. Ойларын еркін бөлісу, сұрақтарға байланысты көзқарастарын жетік көрсету бұл оқу процесін жеңілдетеді, жеделдетеді. Және ең маңыздысы оқытушының топтағы бірауызды ойларын басқара алады. Кейбір студенттердің қате ойларын дұрыс еместігіне көндіре алады. Бекіту сұрақтары. Бүгінгі дәріс барысы бойынша қарастырайық. Бірінші дәріс дегеніміз не? Екінші дәрістің мақсаты қандай? Үшінші дәріс түрлерін анықтаңыз. Төртінші дәріске қойылатын талаптарды жіктеңіз. Бесінші дәріс жазбалары дегеніміз не?